Облыс орталығында балалардың жолдағы қауіпсіздік акциясы бастау алды. Соңғы 6 жыл ішінде оқушылардың қатысуымен орын алған жол көлік апаты 8%-ға төмендеген. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, бұндай аппараттардың басым бөлігі балалардың абайсыздығынан болады. Сол себепті мектеп маңайларында жүргізушілер сақтық шараларына баса назар аударулары қажет. Жүргізушілерді тәртіпке шақыру үшін Петропавл көшелеріне жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған балалар ауылының тәрбиеленушілері шықты. Сондай-ақ акцияға гуманитарлық колледж студенттері де белсенді атсалысқан. Мен осы науқанда қатысқан себебім, өйткені мен ойымша осындай мәселелерге үлкен назар аудару қажет. Жол ережелері біздің өмірімізде алатын маңызы зор. Және де мен мысалған суретінде біз осында көлік, жол полициясын және бағдаршамды көре аламыз. Осы суреттің мәселесі мағынасын айтатын болсақ, ол әр көлік жүргізуші жолды өтерінің алдында бағдаршамға мұқият назар аудару қажет.